оңай және тез бризоль гарнирге күріш пісіреміз. Сол үшін күрішті әдемілеп суы тазарғанша жуып аламыз да, қандай ыдыспен күріш салсаңыз, тура сонымен 2 су, 1 ас қасық май, 1 кішкене қасық тұз алып, 10 минут баяу отта пісіріп аласыз да, қақпағын жауып қойып қоясыз. Бризольге жолдан келе жатқанда мен 200 грамм ғана фарш алғанмын. Соған әрқайсысына екіге бөліп алдым да, 1,5 жұмыртқадан тұз бұрышын салып, әдемілеп араластырып, сковородка қызып тұрған майға 2 жағын бірдей қуырып алдым. Үйде не бар, ортасына содан салма жасасаңыздар болады. Менде дәл қазір капуста мен морковканы әдемілеп сақтап турадым да, майонез қосып, ортасына салып орадым. Одан кейін күрішті әдемілеп салдым. Мынаны орап, кетчуп пен майонезді әдемілеп крестик қып қоя салдым. Астарың дәмді болсын.